Жаңалықтарым жалғастырамыз. Әйгілі Боралдай өзен бойын жайлаған Боралдай ауылында жағымды жаңалықтар жетерлік. Өткен жылы өзен жағалаулары бетонмен қапталып, көпірлер салынса, биыл көгілдір отын келмек. Қазір газ құбырлары әр үйге жеткізіліп, есеп тегіштер орнатылған. Бұл елді мекендер табиғи газға қосылуға 100% дайын дегенді білдіреді. Жалпы бұл ауылда елдің әлеуметтік тұрмыс жағдайынан бөлек қоғамда қандай қиындық болса да мәдени рухани тіршілік тоқтаған емес. Клуб пен мәдениет үйі кітапханасы да ешқашан жабылмаған. Бұл үрдіс әлі де жалғасуда. Аудандық республикалық сайыстарға өтетін көркемдік базарды дайындап, халыққа қызмет көрсетеміз. Мәдениет үйінде 3-20 жұмыс істейді. 3-20-ге 50-ден астамы ауыл жастары, жаңа мектеп оқушылары қатысады. Хор бар, би үйірмесі, одан кейін жағы қазір соңғы кезде қайттан жаңғырып келатқан вокалды инструментал ансамбль үйірмесі жұмыс істейді осы жерде. Ауылда ең қажетті ауыз су, жарық, жол мәселелері ертеден ақ шешім тапқан. Енді тұрғындар көгілдір отынды күтіп отыр. Ауылдағы ең әлеуметтік мәселенің біреуі газ мәселесі. Біз оның Байдыбек ауданының барлық несіне арғы не жақтан келеді, Қызылкөпір жақтан. Ал бізге ерекше мынау Боралдай ауылына мынау Сайрам ауданының Көмешбұлақ агрессінен 20-шы агрессін сол жақтан тартылып жатыр. Оның ішіндегі бірінші мынау халық көп орналасқан Боралдай ауылының орталығына соған бірінші қамтылуға жұмыс істеп жатыр. Боралдай ауыл округіне 11 елді мекен енген. Айтубек Махамбетовтің бұл ауылға әкім болып келгеніне көп уақыт болған жоқ. Әйтсе де ауылда басталған игі істерді жалғастыру жолында белсенді еңбек етуде. Бізде жылына сол 25 мың көлемінде гектар бидай, арпа, мақсары өнімдері егіледі. Өткен осы 2017 жылы бидайдың әр гектарына 19 центнерден өнім алынды. Мақсарымыз 10 центнерден, арпамыз 15 центнерден өнім алынды. Ал енді мал шаруашылығы бойынша қазіргі мынау сабаға бағдарламасы бойынша мал жаңа өнімдерін сату, оны ұқсату бойынша шаруалар өз тіршіліктерін жаңағы арзандатылған несие, төмен несие, недегі несиелер бойынша өз қаржыларына ұйымдастырып сол бойынша мал бордақылайды. Боралдай қашаннан ақ берекесі тасқан ауыл. Ал осындай ауыл жұрты көктемде көгілдір отынға кенеліп бір қуансақ, жазға салым Боралдайдың Бозторғай атанған Орынбай Таймановтың 150 жылдық тойын тойлап тағы бір шаттанамыз деп отыр. Ел қуанышы еселенсін. Бәйдібек ауданынан Нүркен Күзірбаев, Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, оңтүстік ақпарат.